Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздерге осындай оңай жасалатын, өте қолжетімді резинка жасап үйренетін боламыз. Кеттік. Ең алдымен бізге керекті матамызды өлшеп аламыз, яғни мен дайындап алдым. Бізде мұнда ұзындығы 60 см, ал ені 10 см. Осылай кері қайтарып, инелермен қадап алып, біз бас жағын тігіп шығатын боламыз. Міне достар, мен тігіп шықтым. Енді кезекте осы инелерін алып тастап, осы түйреуіштің көмегімен бір жақ бетін осы іліп алып, оң қаратып алатын боламыз. Оң қаратып алғаннан кейін біз осы матамызды үтіктеп алатын боламыз. Міне достар, үтіктеп алдық. Енді кезекте осындай резинамызды салатын боламыз. Бізде мұнда ұзындығы 24 см. Міне достар, дайын болды. Енді кезекте біз бантигін әзірлейтін боламыз. Бізде мұнда ұзындығы 60 см, ені 12 см. Дәл видеодай қайырып алып, одан кейін осы екі бет жағын осындай қаламның көмегімен, екі жағын қаламның көмегімен осындай лентаның ұшындай етіп сызып алатын боламыз. Осы сызылған жерімізді қиып алып тастайтын боламыз. Және де жоғарғы жағын тігіп шығатын боламыз. Міне достар, дайын болды. Енді кезекте оң қарататын боламыз. Достар, дайын болды. Енді кезекте резинамызға осылай әдемілеп байлайтын боламыз. Міне достар, біздің өте тез жасалатын, өте оңай жасалатын резинкамыз дайын болды.
сатып алмай-ақ осылай үй жағдайында әдемі етіп тігіп алсаңыздар болады. Қазіргі таңда трендте болып жатқан осындай резинкаларымызды дайындауға болады. Және де менің каналымда резинкалардың басқа да түрлерін, жасалу түрлері бар. Көрсеңіздер болады. Видеоны соңына дейін көрсеңіздер лайк басып, сұрақтарыңыз болса комментарийға жазуды ұмытпаңыздар. Рахмет.